Таза Қазақстан жалпы ұлттық экологиялық акциясына полиция департаменті де өз үлесін қосуда. Экологиялық шараға құқық қорғау органдары экопатруль профилактикалық шарасын ұйымдастырды. Олар қала тұрғындарына тазалығына нұқсан келтірген тұрғындарға ескерту берді. Қоғамдық орындарда тәртіп бұзып, қаланың тазалығына бейжай қараған азаматтарға экологиялық шара аясында ескертулер берілді. Экопатруль профилактикалық шарасы Астана ауданына қарасты Сағадат Нұрмағанбетов көшесінен басталды. Полиция қызметкерлерінің айтуынша, көп жағдайда қала тұрғындары үлкен көлемді қоқыстар мен жиһаз, құрылыс материалдарының қалдықтарын қоқыс жәшігіне апарады. Тіпті оны контейнерге жетпей жарты жолда тастай салатын жайттар жиі кездеседі. Мұндайда полиция қызметкерлері ескертумен шектелмей айыппұл салады. Ауыр санаттағы қоқыстарды лақтырады. Мысалы келген кезде шкаф, коробка, соның бәрі ауыр санаттарға жатылады. Негізінде қоғамдық қоқыс лақтыру бойынша орны болады өзінің жәшік. Соның ішіне тастау керек. Сол себептен ол оған байланысты Қазақстан Республикасының 505-ші бабы бойынша құқық бұзушылық қарастырылған. Көлемі үлкен санаттағы қоқыстарды өзімен полигонға шығарту тиісті әр азамат. Ал үйден шыққан қоқыстарды, кішкентай қоқыстарды, ол қоқыс жәшігіне тасталу керек. Ал тұрғындар болса, өз аумағын барынша таза ұстауға тырысатынын айтады. Олардың сөзінше, бұл аумаққа басқа жақтан да қоқыс қалдықтарын жеке көліктермен тастап кететіндер көп. Почти можно сказать, күнде. Мына магазиндер бәрі келеді, мына тастайды осында дүкендер. Дүкенге товар келген бәрі осы ауладан кіреді. Олар бәрі осында келіп тастайды. Келесі көшеден де келіп тастайды. Мынақтар дүкендер тұрмында келеді, бәрі келеді осында. Экопатруль аясында бірқатар кәсіби иелеріне түсіндіру жұмыстары мен ескертулер берілді. Жыл басынан бері 57 адамға хаттама толтырылған, оның 15-і түрлі ұйым өкілдері. Ботагөз Сахиджанова, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.